Баршаға сәлем, бүгін сіздермен жүгеріні қайнатып пісіруді үйренетін боламыз. Ең алдымен жүгерілерді ашып, осылайынан дайындап алатын боламыз. Жүгерінің таңдаған кезде жүгері сүтті болу керек. Яғни оны қалай тексереміз? Осылай жүгерінің басқан кезде осылай жұмсақ ішінен сүті шығып тұрады. Қаттысын алмаңыздар, ол қатты болып қалады. Осылайынан қазанға су құямыз, сүйтемізде ыңғайына қарай, осылайынан бөлсеңіздер де болады, өздеріңізге удобно болу жегенде. Тұз саламыз бір шай қасық, сүйтемізде жарты сағатқа қайнатып пісіріп аламыз. Мінекей дайын болды, өзіңіз үйде жасаңыздар, үйде өздеріңіз жасаған әлде қайта дәмдірек шығады. Каналыма жазылып, тіркелуді ұмытпаңыздар, сіздерді келесі видео рецептерімде күтемін.